12 жасқа толған балаларға арналған фильм. Мына шеттен бастайық. Еламан қайда? Білмеймін, ауылдан шыққысы келмей жүр ғой. Ауылда бастық болып қалды. Өзі де барам деген жоқ. Иә. Жарайды. Жүріңіздер. Сікін. Жаңағы жақта біз мақталарды қабылдаймыз. Осылардың ішінде біздің де мақта бар шығар, ә? Жоқ, қанша. Біз оның бәрін әлі сатқан жоқпыз. Тілек, сен өзің аласыңшы. Қанша. Біз тек қана өңделген мақталарды қабылдаймыз. Қанша, асықпаңыз. Біз әлі талай өзіміздің мақтамызды өңдейтін зауытты ашып, өз мақтамызды өзіміз өңдейтін боламыз. Керемет идея ғой. Әрине. Мына көріп тұрғандарыңыз мақтаны өңдейтін құрылғылар. Технологияның күшісіне, иә, Қаншаға. Тіпті қарап көз таяды. Өнімнің сапалы болуы мына құрылғылардың қуаты мен қадағалайтын мамандарға байланысты. Жоқ, Тілек. Бастысы біздің диқандардың еккен мақтасын сапасына байланысты десең, онда болады. Естай дұрыс айтады. Біздің ауылда қонарлы топырақта өскен мақта дейді. Оған сөз бар ма, Қуаншаға? Мына дәрілердің бәрін іштім. Ешқандай әсері жоқ. Саумалға тез баруың керек. Елемеген ауру жаман. Дәрігердің айтқанын тыңда. Баратын жер таптың ба? Иә, айтып қойғам. Табылып қалатын шығар. Мен жұмыстан босай алмаймын. Гүлім сенімен бірге барады. Өткенде ренжітіп алдың ғой. Қасыңда жүрсе, өкпе реніштерің тарқайма дегенім ғой. Өзі барғысы келсе,
Мен қарсы емеспін. Міне, көріңіз. Естай. Бұл не? Киім ал. Мынаның шетелден қай жерген. Бұларды қайда сатады? Айтпақшы, мен Шолпанға бір орамал алайыншы. Қуаншыға, біздің арнайы дүкеніміз бар. Сізге ең жақсысын таңдап береді. Оу, мынауың жақсы ғой? Иә. Қалай? Оу, құйып қойғандай. Менің қызым сондай сұлу ғой. Рахмет, апа. Сіздің он саусағыңыздан өнер тамады ғой. Енді осы көйлекті киіп ал. Әкеңді емдетіп қайт. Ауылға? Саумалға. Анашым, қандай әдем, маған да осында көйлек тігіп беріңізші. Тапсырыс берсең болды. Жақында менің бір сыныптасымның туған күні болады. Соған дайын болсыншы. Жарайды. Мен Айкаға баруым керек. Қайтар жолда сенің көйлегіңе маталып келейін. Рахмет, үлкен анашым. Міне, дайын мата. Естай, сен кім келмейді? Кеше ғана атыз басында өсіп тұрған мақта? Не? Міне, дайын мата қайналып жатыр. Қазақстанда түк шықпай дейіндер ең не дейді екен, а? Қуаншаға, дайын өнімнің көкесін мен сізге қазір көрсетемін. Жүріңіз. Жүріңіз, апа. Кәмжік. Міне, көрдіңіздер. Енді жұмысты жуып, бір жақсы мейрамханаға барып тамақтанып алсақ. Сіздерді қонақ қылайын. Айтпақшы, Тілек, білесің, өткенде Қуаншаға мақта теруден чемпион болды. Иә. Қалаға жолдама алды. Енді соның бәрін бірге... Соны ұмытпайық. Иә. Жоқ, оның жөні бөлік. Неге? Қосыңдар, а? Бірақ мен неге қоянатпақсыңдар ғой. Жарайды, Қуаншаға. Оны бөлек қарастырамыз енді. Жарайды, сөйдейік. Тілек, Қуаншаға, мен қазір мата дүкеніне кіріп шығайын. Сіздер жүре беріңіздер, е? Мен қуып жетіп олам. Жарайды. Е? Жарайды. Қалып қоймай, Естай. Жақсы. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Менің есімім Естай. Мен Гүлімнің досы болам. Солай ма? Е? Мата алуға келіп едіңіз? Иә, осы дүкеннің матасы өте ұнайды. Үнемі келіп тұрамын. Мен де апама маталуға келгем ғой.
Және бұл дүкен менің досым Тілектікі. Маталардың сапасы өте жоғары. Кіші қызым Кәусарға көлік тігіп берейін деп, мына матаны таңдап алдым. Жақсы, бұл мата ма? Иә, осы. Маған беріңіз. Бағасы қанша болады? Қойыңыз. Қажет жоқ, әуре болмаңыз. Қажет емес. Өзім ақ төлеймін. 10,000 теңге? Негеңіз? Өзім төлеймін деймін. Қажет емес. Бұл сіздің қызыңызға біздің дүкеннен сыйлық болсын. Қабыл алыңыз. Ыңғайсыз болды ғой. Қысылмаңыз, алыңыз. Дегенмен рахмет. Оқасы жоқ. Гүлімге сәлем айтыңыз. Жарайды. Сау бола ғой. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Ерте келдіңіз ғой. Айкаға бармадым. Гүлім. Мен бүгін Естайды көрдім. Кел, отыр. Сен шынымен де Естайды жақсы көресің бе? Адамда сыртын емес, ішіне қарап бағалау керек екен. Әкең емделіп келсін. Естайды үйге шақырып, таныстырарсың. Араларында аздаған келіспеушілік бар екен. Ер шекіспей, бекіспей деген. Осының арты араздық емес. Ағайындық құласын. Асқарбек балам, әкең мен дәмдес болған адам. Осындағылардың үлкенімна қуаныш екеуім. Мына Естайлар немерем Дәукен тайым құралып. Ақыл үлкеннен болсын. Адам тірісінде жер жетпейтін сияқты болып көрінеді. Құдай сақтасын. Адамның көзі өлгенде бір ұс топыраққа тоя екен. Азғандай ғұмырда берекелі болыңдар, ынтымақты болыңдар. Сонан кей, мына Қайсар ағаларын тыңдаңдар, сыйлаңдар. Қалай дегенмен ауылдың басшысы. Айтқаныңыз жөн, ақсақал. Сіздің сөзіңізден шықпаймыз ғой. Жарайды, мен үйге қайтайын. Мен шығарып салайын. Аталы сөзге тексіз ғана тоқтамайды. Неге ұржыңды отсың? Саған? Не, мен күлкіге айналдырғым келем? Асқар бекті құдай көріп ішеді ғой. Дәкең алдын аузында шалмады ғой. Менің құдайым ба сенің шауран болмасын. Ал сенің құдайың мен болам, көресің. Сен бе? Әй, өзің біреудің құлы болып жүр. Маған құдай болмақсың ба? Кімді құл деп тұрсың? Аузыңа байқап сөйле. Құлды құл десең өлгісі келеді деген. Асқар бектің құлысың сен. Мен де сенің шаруан болмасын. Өзің ғой. Дәкеңнің сөзін тыңдамай, қыңырайып бара жатқан. Қыңырайып бара жатқанды көрсетемін мен саған. Қидатарсың. Сен өмірі қорқады деп пе едің? Тілің ұзарып қалған екен, түбіңе жетіп жүрмесін. Менің тіліме сен тиек болмай ақ қойшы. Thank you.
Көреміз оны әлі. Алло, Алмат. Алмат қалай? Қуанша. Бұл да бір ит аяқ болды ғой. Олай демеңіз. Жұмыстың бәрін осы жасап жатқан жоқ. Жоқ. Тура менің жерме келгенде бұзылғанда айтамын да. Жөндеп жатырмыз ғой. Алмат. Байға, біреуді қақ көтті. Мен күзетке бара берем. Неге? Енді қарап жаққанша мақтан тере бермейме. Өзім дегенде өгіз қара күшім бар десе? Жоқ. Енді ертерек біте берсін дегенім қалмайтын. Жарайды аға. Жақсы, сосын хабарласамыз. Ертең ауылға шақырып жатыр. Неге? Жиналыс болады. Үздік дихандарды марапаттайды екен. Сен де барасың ба? Әрине, барам. Енді азды көпті болмасын, еңбегіміз сіңді ғой. Көп еңбек етіп тастағандай. Дұрыс айтасың. Ауыл үшін ештеңе жасаған жоқпыз ғой. Әлі уақыт алда. Алда үлкен жоспарларымыз бар. Ауылда құрылыс жұмыстарын жасасақ дейміз. Мектеп, спорт кешені, жол салсақ, ауыз су мәселесін шешсек дейміз. Армандарың орындалсын. Рахмет. Бұйыртса, бір ай көлемінде жаңа мәдениет үйінің құрылысын бастаймыз. Рас па? Рас. Фабриканың жұмысы жақсы жүріп жатыр. Келесі жылы спорт кешенін және ауыз суды шешсек, одан әрі мектеп және жол саламыз. Оған қаражат табыла ма? Енді ниет болса ақша табылады ғой. Фабрика аман болсын. Халық өнімін тұтынып жатыр. Одан түскен табысты туған жерге арнамасақ не істейміз? Жаныңыз ағаға ше? Фабриканың жарты акциясы біздің отбасымызға тиесілі. Жаныңыз ағаға менің ең басты қолдаушым. Жақында Естай мен Гүлім жақсы жаңалығымен қуантпақ. Олар үшін қуаныштым. Ертең жарысқа түссек, ел аманды жеңетін секілді мен. Күмсігөй. Қуаныш.
Жалғыз тұрақтырың бұзылып, артың ашылып қалды ма? Сені кім шақырды? Сені шақырдым. Қашан? Бағанаға айтқан сөздеріңді ұмытпаған шығарсың. Балтабай. Тағы істейін деп келдің бе? Әй, қуаныш, мен саған жаным ашиды. Ой, бірай, а? Неге? Сен анау, қолында түгі жоқ, жалаң аяқтарға ергенше, біздің Асқар бек екеумізге қосылғанымда, жағдайың едәуір жақсы болар еді. Сенің онда шаруаң қанша? Сен менің жағдайымды ойламай қойшы. Ана Асқар бек құдайың да өзіңе. Сен мен мылжыңдасып отыратын уақытым жоқ. Бар, жөріңе кетші. Қуаныш, сіріңкенің шырпысы неден жасалады, білесің бе? Не басын бағатып тұрсың? Мен де сіріңке заводында істейтін бе едім? Мүлдем қатай жауап. Шырпы ағаштан жасалады. Ал бір шырпы бүткіл орманды өртеуге шамасы жетеді. Әй, Балтабай, не миым қатып тұрсың? Сіріңкің не? Өртің не? Қуаныш, қазір сен менің құлым боласың. Ал бүткіл мақтаңның құдайы мынау шырпыға айналады. Әй, Балтабай, қолыңдағың не? Балтабай, қолыңды өртейсін. Әй, әй, Балтабай! Балтабай! Қалай? Балтабай, қойдай! Күштекенсің ғой, Қуаныш! Мен өртесің өрте, мақтам дүртемейсің, Балтабай! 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 Мақта керек екен ғой! Сенің келіп алған қандай жақсы болды. Апама әдемілеп көшесі сеткен едім. Соны алып келдім. Апаңа да көшеңе де рахмет. Мынадан біраз жауап алатын болдық. Кеше ақсақалымыздың сөзін тыңдамаған біреу, өзі қазған орнына өзі түскені қызық болды. Бұлай болады деп кім ойлаған? Мүмкін қалжыңда асып келген шығар, мас болып қалдым деген. Осы түрікке Балтабайдың өзінің де сенгісі келеді. Тіпті бізді сендіруге тырысты. Сөз соңында шындықтың бәрін айтты. Бұл Балтабайды онша танымайтын, соңғы кездері қасымда жүреді. Бетіммен жер басып отырғанын қалай білмеген. Асеке, Балтекең сіз жайлы жақсы біледі екен. Айып бізден, күнә бізден. Осы істі қабыра қылмай ақсақалымыздың алдында шешсек. Жаздың жаңалым бір білместік болды. Кешіріңіз ақсақал. Жаба ұсынды. Кеше ғана құлағыңа құйды ғой. Сендей адам құлдыққа да жарамайды. Қуаныш, тентегі мен телісін тие алмаған жұртта елдік болмайды. Балтабай қарағым, бір құдықтан су ішіп отырып қойныңа пышақ жасырған дұрыс болмады. Егер ақылың болса, ағайын арасын алатайдай бүлдірме. Ақсақал, енді бұндай иттік жасамаймын. Ант су ішейін. Балтабай, анттың салмағын түсініп айтқан шығар. Ендеше, антырған болмайды деп сөйлейік. Алыстан алты жасар бала келсе, алпыста қарайға кеп сәлем береді. Өзіңде осында екенін біліп, қал жағдай сұрасайын деп әдейі бұрылдым. Қумайтын шығар? Жоға. Қуған несі?
қымыздан алып отырыңыз. Рахмет. Мен де сол денсаулық дұрыс болмай. Шипасын берсін. Тез сауығып кет. Рахмет, ақсақал. Айтқаныңыз келсін. Үйге шақырып келдім. Дастарханымыздан дәм татып қойды. Өзіңнен артық сыйлы қонақ жоқ. Жақсы. Жақсы, барамын, ақсақал. Қымыздан алып отырмыз, қымыздан. Рахмет. Ал, аға жеңге. Рахмет сіздерге. Ауыл осы келіп тұр, балам. Міндет түрде келіп тұрам, бұйырса. Қалаға шығарып салайын. А, жоқ, қаз. Көлік келеді ол. Такси шақырып кетін. Айтпақшы, естай. Өткен жолы мақта теруден еламан жеңімпаз болған жоқ па? Қалаға бір күн қыдырып қайтсын. Кел, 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 кел. Әй, менің бек айдарым! Менің батырым. Амансыздар ма? Амансың, байналайын. Өй, сәлем. Қалай. Жақсы өзің. Жақсы. Демалыс қалай өтті? Демалыс күшті, әдемі. Демалыс дейді? Ал, мынау менің отбасым. Отбасым? Біз сені бойдақ деп жүрсек? Құдайға шүкір, менің балашағам бар. Енді біз жүрейік енді. Ха, елеман айналайын. Қазақта келінді босағадан қайтармаған. Келін үйге көрсін, дәм татып қайтындар. Сәлмаға дұрыс айтады. Ай, бүгін қайтамайсыңдар ау. Жүріңдер, үйге көріңдер. Бәсе, осы ауылда бұрын тұрып кеткен екенсің ғой. Мен тұрғанда бір еміс-еміс есімді. Соң көрек 4-5 жасымда болдым ғой деген. Содан кейін осы бейіл қанды жол түсіп тұр ғой. Сонша жұмыс істемей, бұлай келіп кетуге болмай ма? Мен құр келіп кету емес қой, қуаншағым. Осы еңбекпен өзім шыңдайын деп, мына топырақтан кіндігімді үзбейін деп. Сол үшін мен. Қызық екен. Керісінше бәрі ауылдың бейнет деп қашады. Қалтасында ақшасы барлар байбат жақсап шалқайды. Енді әр адам бір әртүрлі ғой. Мен мына даланың кеңдігін, еркіндігін кәдімгідей сағынам. Өзімен өзім бір оңаша қалғым келеді. Басымдағы барлық пенделік ойды солай жуып тазартып тастаймын. Я, ол да дұрыс. Ауылда аты жанында жүрген біздің басымызда бір мін жоқ шығар. Ол үшінде күркеде жату керек қой. Бұл кісі керісінше күркені өртеп жібереді ғой. Бәлкім отпен өзін тазартқысы келген шығар. Енді сенің күйің сезінейік деп бүгін күркеңе әдейі келдік қой. Ой, рахмет сіздерге. Сіздермен әңгімелесем деп кәдімгідей рахаттанып қалдым, шын айтамын. Бала шағаңды ауылға бір күн қондырғаның дұрыс болды. Жігіттер мына қаланың жанғажай өміріне бар ғой. Өзімізді тұтқын қылып алғанбыз әбіптен. Мен өзім содан қашым. Иә. Естай. Қалаға фабрикада жұмыс істемей келіп қалды. Қаншаға? Егер бәріміз қалаға кетіп қалсақ, ауылда кім қалады? Хей. Қаншаға жоспарларыңды айтып берді. Естай. Өте күшті, әдемі. Ауылда осындай жігіттердің барына мен қуанам. Егер қандай да бір көмек қажет болатын болса, қолдау керек болатын болса, мен әркез дайым.
Еламан, осылай мақта теріп жүрсің де жаман емес. Е, маған осы күрке дайындап қойсаңыздар болды. Сақалың өскеннен ұялып, күркеден басқа үйге жата алмайтын болғасың ау деймін. Енді мен өзіме емес, бұған да ерік беріп қоямын ғой. Дұрыс, дұрыс. Туған жерді ауыл топырағын тұла бойымен жақсы көреді екенсің Еламан. Қандай керемет. Шаршағанда күш жинап, кеудем қысылғанда кеңіп алатын ауылым, туған жерім, топырағым барына мен өте бақыттымын. Бүгінде қандай табысқа жететін болсам, оның анасы мынау қызылғонмен жасаған еңбек. Ал оны ұмыту мен үшін сатқындық. Тек мен үшін емес, жерге, топыраққа сатқындық. Ой, айтсаңшы енді. Естай, бәріміздің арқамыз. Жазбай еткен еңбегіміздің жемісін көрді деген осы. Ал, кешке ас. Менен болды. Жүріңіздер. Сіз ішке отырыңыз. Мен тіркемеге отырам. Кооператив тапсырған құжаттарым қабылданып, тіркеуден өтіпті. О, құтты болсын. Рахмет. Қандай жақсы болды. Айпақша, ертең бізде жиналыс болады. Соған сен де қатысыңшы. Жақсы? Иә. Сенің әкеңе рахмет. Рұқсат берген әлде таңырқа болдым. Сонда жаман адам деп ойлап бедің? Жоқ. Келісім бермейтін шығар деп ойладым. Дәржан атаға рахмет. Сол кісінің сөзіне жығылды ғой. Иә. Денсаулығы да сыр берді. Ойланған шығар. Сөз түсінген үшін әкеңе рахмет. Екеуміздің болашағымызға жол ашқан үшін екеуіне де рахмет.
емхана, балабақша, әлеуметтік мемлекеттік мекеме. Аға, қайда жүрсіңдер? Жұмыс көзі көп. Қазір жиналыс басталады. Әкім іздеп жатыр. Негізінен жерім шегін емін. Тез келіңдер. Кез келген азамат жермен айналысқан шаруасын дөңгелетіп кетіп жатыр. Қазіргі таңда осының барлығы сіздердің сүбелі жұмыла еткен еңбектеріңіздің арқасы. Сіздердің өнімдеріңіз еліміз түгілі шетелге экспортталуда. Осыған орай бүгін ауылымыздың үлгілі жас диқандарын марапаттаймыз. Облыстық ауыл шаруашылығы басқармасының өкілі Данияр Жұбайұлын ортаға шақырамыз. Қан құрметтеп қояйық. Саламатсыздар. Армысыздар. Баршаңызды жемісті еңбектеріңізбен құттықтаймын. Облыстық ауыл шаруашылық басқармасы өнім жинау науқанында табысты еңбек еткен жас диқандарды ынталандыру мақсатында арнайы марапаттар тағайындаған болатын. Қызылғұм ауылы жақсы нәтиже көрсеткен ауылдық округтің қатарында. Олай болса, ауылымыздан шыққан озат диқандарды ортаға шақырайық. Облыстық басқарманың мақтау грамотасымен және ақшалай сыйақысымен Ордабайұлы Алмат Сәлімұлы Тілек марапатталады. Сұлтанұлы Естайды шақырамыз ортаға. Естайға облыстық әкімдіктің атынан су жаңа трактор сыйға беріледі. Сыйды тапсыру үшін ауылымыздың абыз ақсақалы әкеміз іспетті болып кеткен Дәржан қарт шақырайық. Еңбегім жана берсін, денсаулығым мықты болсын. Мінекей. Трактор да ауылға ортақ болады. Өсе беріңдер, өне беріңдер. Адам баласы шыр етіп дүниеге келгенде алдымен шешесінің емшегіне жабысады. Сәби үшін ол да еңбек. Адам ары қарай жер емшегін емеді. Содан нәр алып өзіне, еліне игілікті істер істейді. Еңбек ердің несібесі дегенді бұрынғылар бекер айтпаса керек. Айналайындар, елдің болашағы сендерсіңдер. Сендердің қуаныштарыңды көру бізге де үлкен мәртебе. Денсаулықтарың мықты болсын, еңбектерің жана берсін. Амин. Ата-бабамыз еңбек пен ер өсет, егізден төл өсет деген. Айналайындар, өсе беріңдер, үркендей беріңдер. Елдің ертеңі сендерсіңдер. Сендердің қуаныштарыңды көрген бізде де арман жоқ. Береке мен бірлік бар жерге бақыт ұялайды. Жеке бастың қамын емес, қауымдасқан жұрттың жайын ойлаған жастардың жолы ашық. Жолыған емес. Алдағы арман мақсаты да анық. Адам баласын сол биік арман, асқақ сенім жетелеп, алға қанат қақтырады. Қанаттарың талмасын. Ауылдың әрбір атқан таңы
батқан күні несібе мен ырыздыққа толы. Ауылдың егіні ғана емес, өмірі де жай қалған бақ секілді. Себеп ол сумен ғана емес, топыраққа тамған термен де суарылған.